жасампаздықтың бастауы, ырыс пен берекенің арқауы болған әз Наурыз қажырлы еңбектерімізге толағай табыстар әкелсін. Жеріміз тыныш, еліміз аман болып, әрбір арайлап атқан таң шат көңіл, береке, бірлік сыйласын. Ақ мол жыл ырысты болғай. Ұлыс күні қазан толса, ол жылы ақ мол болар. Ұлы кісіден бата алса, сонда олжалы жол болар демекші, ұлыс оң болсын, ақ мол болсын, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Наурыз құтты болсын, ағайын! Қайырлы күн, қазақ елі! Ұлтымыздың мерейін өсіріп, бар болмысымызды айшықтайтын қасиетті Наурыз мерекесі елімізге, әрбір отбасыға бірлік пен қуаныш, құт береке, бақыт пен молшылық алып келсін. Ұлыс оң болсын, ақ мол болсын! Келіп жеткен 22 наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Елімізге амандық, жұртымызға тыныштық, бақ береке, ырыс мол болсын, ақ мол болсын, қайда барсақ жол болсын. Білгеге келіңіздер. Еліміздің болашағы жастар екенін ойлана отырып, еліміздің болашағын бірге тәрбиелеудегі еңбегіміздің жемісін бірге көрейік. Рахмет! Уважаемые земляки, поздравляю вас с праздником Наурыз. Желаю благополучия в вашем доме, здоровья, успехов, чтобы у нас всегда было чистое голубое небо, чтобы мы жили только в мирное время. Ну, приводите своих детей в нашу компанию «Білге», так как это наше будущее, и мы должны вместе с вами строить. Құрметті қазақстандықтар, сіздерді 22 наурыз, Ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекеңізбен баршаңызды құттықтаймыз. Сіздерге бақыт, береке, ашық аспан және де тек шығармашылық табыс тілеймін. Шын жүректен тілек білдіруші: Білге Ақтөбе ұжымы. Құрметті қазақ елі, Наурыз мерекесі құтты болсын! Отбасыларыңызда әрқашан құт береке, жақсылық болсын. Сізге тілекпен, Білге Жетісу ұжымы. Ассалаумағалейкум, құрметті қазақ елі! Бүгінгі кіріп келген әз Наурыз мерекесімен сіздерді шын жүректен құттықтаймын. Отбасыларыңызға аманшылық, жұмыстарыңызға сәттілік тілеймін. Білге Атырау ұжымының атынан сіздерді шын жүректен құттықтаймын. Саламатсыздар ма, құрметті ата аналар! Сіздерді Білге Тараз халықаралық ақыл ой дамыту орталығы Ұлыстың ұлы күні, 22 наурызбен шын жүректен құттықтайды. Дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға амандық тілейміз. Ақ мол болсын, қайда барсақ жол болсын, еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын. Және Білге Тараз халықаралық ақыл ой дамыту орталығы біздердің бүлдіршіндерімізді әрқашан құшақ жайып қарсы алатынымызды тағы да сіздерге айта кетейін. Құрметті әріптестер, ата аналар және достар, сіздерді бүгінгі Ұлыстың ұлы күні, 22 наурыз мейрамымен құттықтаймыз. Отбасыларыңызға бақыт, дастархандарыңызға құт береке әкелсін. Ізгі тілекпен, Білге Қарағанды ұжымы. Барлық қазақстандықтарды бүгінгі Ұлыстың ұлы күні, әз Наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Наурыз мерекесі барлығымызға береке, ырыс, қуаныш алып келсін. Наурыздан наурызға және де бүгінгі бүлдіршіндеріміз, Білге Астана ақыл ой дамыту мектебінің бүлдіршіндерін шын жүректен наурыз мерекесімен құттықтаймын. Барша Қазақстанға Наурыз мерекесі құтты болсын! Армысыздар ма! Ежелден жаңарту мен жасампаздықтың бастауы болған, ырыс пен берекенің арқауы болған Наурыз баршаңызға табыс алып келсін. Ақ мол жыл ырысты болсын! Білге Қызылорда ұжымы баршаңызды Наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтайды. Сәлеметсіздер ме! Ежелден жаңарту мен жасампаздықтың бастауы болған Наурыз мерекесі құтты болсын! Ырыс пен берекенің арқауы болған әз Наурыз мерекесі баршамызға табыс әкелсін. Еліміз тыныш, арайлап атқан әрбір таңымыз бақытқа толы болсын, ақ мол болсын дей отыра, барша Қазақстанның бүлдіршіндерін Білге халықаралық ақыл ой дамыту орталығына шақырамыз.